Biz gelgen miyman, kene jok koygan, ağayın arga şağın özün oylanay. Zeket, bağına bul ömürdün kenelgende umtulgan biyikter men tereңдерге sarangda bir sasık su içişpeydin ökünör jan tabılmas ol ölgünde. Jem bolup näpsi degen arstanga jeñe almay şaytandarın alısqanda bätinkenin bağınan jaqın jannat sarangal körünör qarıştan da savapqa oqtalsa da jumsaqalı jumaqqa jarısuğa murşağanı qaltırap sarangbayqış iki qolun bir alıp qaltasına bir saladı. Jomarttın jüreğinde toñ bola ma dünyaga aynalmaydı ol qol balağa baylığın mäng ömirdin bilgen adam tıyınğa tisindirip qor bola ma басына қондырған мен асыл бөрік асықпай сөйлеген мен қасын керіп қасына бара қалсаң жөнелтеді асын емес көзінің жасын беріп жарылар жаутаңдады мойыды да жалдылар талтаңдады байды да жиғаны жылаңқының ақыретте жылан боп оралады мойнына айтады ол дәстүр жайлы ғұрып жайлы пайданы күндік жерден құрықтайды мұң зары мұхит болған мұқтаждарға 5 теңге берсе 5 жыл ұмытпайды таң қалып табыстарын таратқанға, шамданып баз біреудің бағартқанға, бергеніңді еселеп қайтарамын десе де сене алмайды жаратқанға. Жетім мен жесірлердің көз жасынан іргесін аулақ салар, кезге сығар, сараң жүр, игі жақсы қатарында, артылмай жақсылық өз басынан. Көрінер туысқа дал, досқа шырын, сақы боп садақаға қоспас үнін, ол үшін белгіленген бес парыздың бәрі жақсы зекеттен басқасының. Жасырған жанартаудай балқымасын, жарлыға мал беруден тартынаршын, разы боп берекесін берсе Алла, зекеттен қазына жоқ сарқылатын, замандар келедертең, зекетшілер пақыр мен міскін таппай шарқыратын, бар болсаң беруге асық, кезден құтыл, шалқыған ақ жалынға шарпылатын. Енді осында жаңа зекет, байлық жоқ, мақтан жайлы айтып атқан кезде бір хисса еске түседі. Мына алапес, таз және соқыр адам болған екен. Үшеуі бір-бірімен дос болған екен. Сол үшеуі бір-біріне жаңағы арман тілектерін айтады екен. Алапес осындай жаңағы ауруымнан құтылсам шіркін, жа таз бір шашым болса, соқыр көзім көріп осы дүниені көрсем екен дейді. Сондардың күндердің күні олардың жаңағы дұғалары қабыл болып, Аллах тағала оларға бір періште адам кейпінде түсіреді екен. Сол періште жаңа бірінші алапеске жолығып, қандай сұрауың бар, қалауың бар, дұғаң бар дейді екен. Сонда жаңа алапес осы ауруынан құтылсам адамдар жиіркенеді өзіммен амандасуға да тітіркенеді деген кезде жаңа періште Аллаһтың әлбетте әмірімен жаңа тигізіп жаңағы ауруынан құтылады екен. Одан кейін енді қандай тілеуің бар қандай малдан деген кезде бір түйе береді екен. Түйе сұрайды сол түйе береді енді Аллаһ саған берекесін берсін деп ары қарай өзін жөнеледі екен. Одан кейін ол жаңағы періште тазыға келіп, тазының жаңағы жағдайын сұрайды. Сонда таза айтады екен, осындай бір қара қою шашым болса екен деп. Сол кезде жаңағы періште сүйкеген кезде тазы жаңағы шашы шығып, одан кейін одан не сұрайды? Одан бір сиыр береді екен. Анда Аллах саған берекесін берсін деп оған да дұға алып кетеді екен. Енді оның кейін үшінші жаңа соқыр адамға барып, соқырдың мұң мұқтажын сұраған кезде соқыр деген осы көзім көріп кеткен болса екен дейді және періште оған жаңағы деген кезде оны көзі көріп, одан кейін оған жаңа малдан сұраған кезде қой сұрайды, сол қойдан жаңағы бір қой беріп, Аллах саған берекетін берсін дейді. Дұға алып кетеді екен. Содан біраз уақыттан кейін жаңағы алапесінде таздың да қойдың да барлығы жаңағы соқырдың да нелері малдарына береке болады. Сол жаңа періште қайтадан мүсәпір күйінде Аллаһтың сынағы ретінде мүсәпір күйінде жаңағы алапес адамға келеді екен. Алапес адамға келіп, енді мен осындай жағдайым қиын, осындай да бір көмек берсең деп, жаңағы бір мал жанынан көмек берсең деп сұраған кезде, жаңа алапес қарап тұрып, бұрынғы алапес ол қарап тұрып, жоқ мен саған көмек бере алмайды екен бұл, деп жаңағы көмектен бас тартады. Сол кезде сен кезінде алапес едің, осындай бір қиын жағдайда болған едің, бұл саған Аллах тағала берді ғой деген кезде алапес жоқ дейді. Бұл маған әкемнен қалған мирас, ондай емес деп жаңағы шындықты ақиқатты теріске шығарады екен. Онда жаңа періште айтады, егер өтірік айтсаң соның баяғы қалпыңа кел дейді. Сол кезде жаңағы алапес бұрынғы қалпына келеді. Содан періште қайтадан жаңа тазға барады. Тазға тура осындай мүсәпір кейпінде келіп айтқан кезде таз да айтады, мен саған бұндай малымнан жаңа оның жаңа сиыры көп бір үйір-үйір сиыр болады екен. Содан жаңағы айтады, таздан сұраған кезде тазда да ақиқатта жалған жаңағы
жалган этип бул менин акимден калган дейт. Сонун кийин периште эгер бул жаңагы сөзүң рас болсо бурунгу калыбыма кел дейт. Сонун кезде жаңагы таз кайтадан жаш түзүп жаңагы дүйнөсүнөн айрылды. Үчүнчү энди сол баягы сохурга барат. Сохурга барат да осындай жаңагы мусапыр эдим деп жаңагы жагдайын айтат. Сол кезде сохурган болсо калаган жерин калаган маңынан таңдап ал дейт экен экен. Сонда периште бул саган дейт да Allah'tın sınağı da deyip, inşallah Allah sana öttün, bırak ana iki dosun ötülmeyi kaldı deyip de, subhanallah. Şimdi bu elbette berliğin beridin bizge Allah Teala, Allah'tın da Allah Teala. Tabir mına, kalam tordan bir okuyan okudum, bir ülken pahvatlı bay kisiye, bir osu din daratuşlar, İslam din daratuşlar kelet dayda deyken, osu dinimiz jayla, Allah'tın ulluğu jayla etken kezde, Karap durup, can dünyayı da beretin Allah, Allah'ın da Allah. Çekil meselesi çayını kuzgan kezde, ben aşk almayayım, benim dünyam jetedi, barına bar mıydı, rahmet aynılayın, deyip canağılarda şıxarıp saladık. Sodan canağı bay, pahavatlı adam özünün üyünde canağı seyf dedi, son bar eken, ülken seyf. Son esikin aşat, özün canağı közün kandırı uşun, ne seyf uşun, son işine kiret, seyf'tin işinde canağı kımbat, bağalı taslar, türlü canağı valutalar deyimiz. Solar turat, son bayan karap turgan kezde ana esik jabılıp kalır eken. Canağı bay adam işinde kalırdı. Sol kezde ana bay adam biraz deyip tappay, sol aytıyor canağı seyf'te biraz vaxtdan kiyin aşıp karasa, canağı bay aşkan sonca ana içindeki akşan jeb atat eken. Odan kiyin neden öyle de, bana kiyedeysin, кең толтырып бір жұтым ауа сатып ала алмайды. Сондай қымбат бағалы тастардың ішінде, сондай құнды қағаздардың ішінде, сабан-сабан ақшаның ішінде бір жұтым ауа сатып алмай қалады екен. Енді мен Алланың елшісі туралы бір екі әңгіме айтып бергім келіп отыр. Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам мысалы жиналып қалған дүниесін адамдарға үлестіріп болмай, ішке насып атпайды екен. Міндетті түрде сол күнге қалдырмай үлестіріп береді екен. Bir günü sonday bir kişiye ana dinge jañadan kelgendirge bolmasa dinge keletindirdi antalandıra deken sonda bir kişiye 2 say tola koydu beredi. Ana dinge keletin adamğa äl kemegen adam ana körötte taŋ qalat şitip eline barıp aytadı. Muhammed kedeylenip qaludan qorqpaydı eken deydi. Mağan 2 say tola koy berdi degen kезде bunun denen qabılda kör eken deydi. Şındığında Allah Teala özleriniz bilesizler Kur'an'da aytadı. Şeytan adamdı kedeyşilikпен қорқытады да, арсыздықты әмір етеді дейді. Көбінесе адамдар тағы байы түсейін, жетпей қалады ғой, бала шағам не болып қалады деп көп ойлайды да. Ал Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам Алланың елшісі болғандықтан ол біледі, ол ешқандай қысылмай жаңағы 2 сай тола қойды беріп жібергені. Бірде сойып садақа алуға бір қой береді әйеліне. Сонда Айша анамызға келіп айтады, жаңағы қойдан не қалды дейді, жаңа елге бөліп бергеннен. Сонда айтады, қойдың бір сирағы қалды дейді. А, онда сол сирақтан басқасының бәрі бізге бұйырған екен дейді. Мен тағы бір мақсат деген бауырымызды айтқым келіп отыр. Ол ақша айырбастайтын бір пунктте жұмыс істеуші еді. Бір күні күн жауын жауып кетті дағы, ол пункт жаңағы ненің ішінде, көк базардың ішінде болды. Жаңбыр жауып кетті дағы, адамдар ерте кетіп қалды. Соны пайдаланып, бұл жаңағы азық-түлік алып сол жаңағы өздерінің будкасының ішіне кіріп кетқанда артынан біреу келеді. Лып етіп артынан қоса кетті, бұның артынан атады. Құлайды. Сонда 3-4 рет атама, 5-6 рет атама. Құдайдың құдіреті. Сонан кейін жаңағы ататтағы ар жақта әйелі отырады. Әйелі ана көріп қалады дағы есікті жауып үлгереді. Бұл ананы атып барып, әйелінен барып жаңағы ақша алып шығу керек, ақша айырбастайтын жерден. Сонда есікті жауып үлгереді, ары қарай кіре алмай қалады да бірден шығып қашып кетеді. Сен бұны ауруханаға алып барады, аман қалады. Сонда айтады да, мен дейді адамдарға садақа көбірек беруші едім дейді. Сол садақа мені қорғап қалған шығар дейді. Бір кішкентай ғана жерден, бір метр жерден тура тіреп тұрып, 5-6 рет атқанда өлтірмегенде жаңағы оқтың бәрі тиген. Соны қараңызшы. Сонда берген садақа келе жатқан бәлені қайтарады деген осы мысал болады да. Сондықтан да бұл дәулетті адамдар Құдайға шүкір, қазіргі уақытта Аллаға шүкір мұсылмандар арасында көбейіп келе жатыр. Сол өз дәулеттерін осы Алла жолында сарптаған, Алла жолында істетіп атқан азаматтарымыз жоқ емес бар. Мына бір жақсы қисса бар. Кезінде үлкен бір әулие адам, енді ғалым адам, енді дінге келмеген екен. Сол дәулетті болған екен да, керемет дәулетті болады. Сонда үйінің өзінде бір неше бір мыңдаған қызметшілер бар екен. Енді ол кезде құл ұстайды көбісі.
Сонда бір жаңағы өзінің әрбір бөлмені тазалап, әрбір бөлмеге қарап отыратын бір құлы болады екен. Сонда сол жаңағы дәулеттіксінің жатақханасына өзін жеке жататын бөлмесіне қызмет жасайтын бір құл әйел кіріп, жаңағы бәрін төсектерін бәрін жөндеп, төсектерін өзі не бір қабат, соның бәрін жөндеп, сүйтіп, не қылып жатып, мен шаршаған болар ма, не қылған болар ма, сол төсекке басын кішкене қойып та ұйықтап қапты. Сол уақытта жаңағы ана кісі кіріп келет, қараса күн жатып жатқан, ұйықтап жүрген төсегінде жаңағы әйел жатыр, қап-қара қол әйел. Сонан ана қолының қамшысын ала қаратта жаңағы ызамен сабай бастайды ана. Ей, сен мен төсегіме жатып, сен не қылып сөйтсе, ана қаншалықты ұрған сайын ана әйел соншалықты күлет дейді жаңағы. Тырқылдап жаңағы күлет дейді. Сонан ана түсінбей қалады ана кісі. Сонан айтады, ей, сен не қылып соншалықты күлесің? Мен сені қаншалықты ұрсам, сен соншалықты күлесің. Мен шаршап қалдым сені ұрудан дейді да. Сөйтсе айтады, мен таң қалдым дейді. Осы төзеке дейді, мен 10 әлде бір 5 сондай бір сәт, кішкентай бір сәт басымды қойып көз жұмған едім, сонша таяқ жедім дейді екен да. Бірақ сіз осы төзеке қанша күндерден бері, қанша жылдардан бері ұйықтап келе жатсыз. Ертең Алланың алдында қандай таяқ жегенсіз деп соған ойланып, соған не қылдым депті жаңа. Соны жаңағы соны ғибрат тұтқан жаңағы кісі соны ғибрат алып ойланып, содан кейін барып осы дін жолына түсіп, сол дәулетін сарыптап, үлкен ғалым болып, үлкен дәрежеге жеткен екен дейді да, енді ислам әлемінде. Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам қайтыс болар алдында әйелдерін айтады, менен кейін ең қолы ұзындарын өлесіңдер дейді, менен кейін қайтасыңдар дейді. Сонан кейін әйелдер қолдарын өлшейді. Сонда да Сауда бинт Зәмға деген әйелінің қол ұзындау болып шығады, бірақ ол өлмейді дағы Зайнаб бинт Жахш қайтыс болады. Сол кезде аналар түсінеді не туралы айтқанын. Сөйтсе Зайнаб анамыз ақшасын адамдарға үлестіреді екен. Ең қол ұзын әйел деген сол кісі екен. Енді Осман радиаллаху анху туралы айтқым келіп отыр. Сол бір құдық болады сол өлкеде. Ол құдықтың иесі бір яхуди кісі болады. Яхуди кісі жаңағы құдықтың суын адамдарға сатады, мұсылмандарға. Кәдімгідей қымбат бағаға сатады. Оны су ішпейін десе болмайды, ішейін десе су сатылады, ақша жеткізе алмай қатты қиналып жүреді. Осман барадағы құдықты маған сат десе яхуди көнбейді. Енді мұсылмандарға бергісі келіп тұр да ол, соған сондықтан айтады құдықты маған сат десе яхуди көнбейді. Сонан кейін Алла тағала айтады, онда дейді құдықты бір күн сен пайдалан, бір күн мен пайдаланамын дейді. Соған ақшасын келісейік дейді, жарайды деп жаңағы әйтеуір құдық өзімде қалады ғой дейді дағы ақшасына келісіп, бір күн Османға беретін болды, бір күн өзі алатын болды. Бүкіл сол жерде кедейлердің бәрі Осман құдықты алған күні келеді да суды алып кетеді, яхудиға келсе оған ешкім келмейді. Сөйтіп су өтпей қалады, сосын амал жоқ құдықты Османға түгел сататын болады. Сонан кейін оны алғаннан кейін мұсылмандардың жандары кіреді де қалады, мұсылмандарға суды тегін алып жүреді. Сонда қарап тұрсаңыз, осы мұсылмандардың жағдайын ойлап сондай үлкен саудаға барды. Әрине ол өте қымбат құдық еді, сондай үлкен жақсылық жасады. Енді пайғамбар тағы бір жерінде мына зекеттің бес түрі бар деген екен. Бірінші, малды зекет беру арқылы қорғаңдар деген екен. Біз малды ұрудан қорғаймыз, басқадан қорғаймыз, бірақ біз зекет беріп қорғайды дегенді кейбір мәселеде ертегі аңыз сияқты көп адамдар көңіл бөлмейді. Одан кейінгі, малыңнан зекетін төлесең мойныңдағы қарызыңды төлегенсің дейді. Төртіншісі, малыңның зекетін беру мұсылмандығыңды толықтырады. 15-ші сөнігі зекет исламның көпірі деген. Бір миллиардер бар екен адам. Forbes журналының жаңағы байларының әлемдегі ішіне кіреді, сол адамның бір ауруы бар екен да. Ол не ауру? Тамақ жесе дәм сезбейді екен. Субханалла, қарап отырсаң жаңа имамымыз айтып кетті, Құран Кәрімде Аллаһтың нығметтерін санасыңдар, оған шек жоқ деп. Сондықтан біздің мына кеудемізді толтырып, ауаға толтыруымызда, мына кішкентай болса да, құрма болса да соның дәмін сезуімізде, бұл да Аллаһтың берген байлығы, нығметі. Өйткені Аллаһ тағала айтады, мені еске алыңдар дейді, мен сендерді еске аламын, шүкірлік етіңдер, күпірлік етпеңдер дейді. Енді тағы бір мына бір қисса есіме түседі.
Bir ömür деген жолго бир киши чыгат экен. Содан 20 чакырым өткөн кезде бир айылды алат, ал айылы болот. Со мен ары карай мен көлүк мен кетип баратат жаңгы жолда. Сол кезде теңге турат экен да жолун четинде. Сол теңгени отургузуп атат. Ким боласыз теңге болом? А, отуруңуз онда деп теңгени салып алат. Теңгени салып алат. Жаңгы теңги менен аңгимелес курт айылын артка отургузат. Сүйтүп кетип баратса бираз чакырым өтсө жолун четинде Rubul turakinde, son otrata kim bas rubul, ah o otrınız hep tiyengin arka otrınız rubul meyin acaba, engin sohbat çürgüsü parkara yüzünün yolun çürgüsü paradık sabar. Sütüp kit paratsa aldına dolar şakat, dolarga toxtayta rubul da artık sub dolar meyin engin bilese kit paratsa sütüp, sütüp ja sabarın jalgastı paratsa yolun şetinde niye turakin, euro turakinde, indi ne istiyit meşne stol, ayılın sürüp ötette dolar da artık bir euro'na kasına oturuz engin bilese kit paratsa. Bir kezde yoldun çetinde ademi sonday kelbette bir narse tur eken. Jaa kızıkkan soň joldan toxtaýtyp anagam bulay garap, bulay garap, sen kimsin deydi. Anam men imanmy deydi. Aa, kayda barasyň? A, birinji jerge. Endi siz keşiriňiz endi, mende käzir oryn jok bolup baratyr. Men sizdi mana kişilermen jürip bargandan kiyin, kiyin sizlerdi sen kelip alyp keterim deydi eken. Сүйтеп кетип баратса, жаңгын бәрі жолдың шетінде тұрса, жолдың ортасында сондай анайы торпай тұрды, біреу тұр дейді, жолдың қақ ортасында тұрып алды. Жаңа жүгіріп сөйтеді, сен кімсің, сен нағып жолдың ортасында тұрсың десе, мен ба, мен өліммін дейді. Мен сені алып кетуге келдім. Сонда қалай дейді? Мен сені алып кетуге келдім, әмір келді дейді. Енді мен қасыма бір нәрсені алсам бола ма дейді? Жоқ дейді. Бірақ нәрсені ғана ала аласың дейді. Ол не дейді? Ол жаңағы иманың дейді. Ол кісі мен ана жақтан көрген едім, қазір оған барып келейін дегенде, жоқ дейді. Қазір қасында болса ал, кеттік, болмаса онда айт. Сөйтіп жаңа көлігіне қараса, теңге де, рубль де, доллар да баяда табанын жылтыратып, басқа жаққа кетіп қалған екен де, сөйтіп жаңа адамды өлім алып кетеді. Яғни бұл не нәрсе? Яғни байлық та, ешқандай бедел де оның қолдатын еш нәрсе бізге Не болмайды, жәрдемші болмайды, не болмайды, көмек болмайды. Ертең күні тек қана иманымыз, сол иманның немесінде ұясында өсетін жаңа намазымыз, зекетіміз бәрі осы иманнан екен де. Сондықтан сондай істерді атқару үшін әлбетте біз иманымызды нығайтып отырмыз. Біз бағана бір жомарттық туралы айтып отырмыз ғой. Айтады, байлық мұсылманның жүрегінде болмайды, қолында болады дейді. Қолында болған екен, оны кез келген уақытта кісіге бере салады. Егер жүрегінде болатын болса, оны суыру қиында болады. Енді мынандай бір нәрсені тағы айтқым келіп отыр. Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям өмірден өтіп кеткеннен кейін бір күні Мединаға бір ауыр жүк артқан үлкен керуен келеді. Сонда жаңағы жаңа түйелердің жерді басқаны жерді соқылдатып жібереді дейді. Сол кезде Айша анамыз сұрайды: "Мынау кімнің керуені?" деген кезде біреу айтады: "Бұл Абдрахман ибн Ауфтың керуені" дейді. О дейді, ол кісі туралы Алланың елшісі айтып еді. Мен Абдрахманның жәннатқа еңбектеп кіріп бара жатқанын көріп едім деп. Мынаны естіген кезде жаңағы бір кісі жүгіріп барып айтады Абдрахман ибн Ауфқа: "Сен туралы Алланың елшісі осылай айтқан екен ғой, Айша анамыз айтып отыр" дейді. Абдрахман қуанып кетеді дағы, соншама керуеннің бәрін елге садақаға үлестіріп жібереді. Қарап тұрсаңыздар, енді қандай мысалы үлкен жомарттықтар болған. Енді Омар ибн Абдул-Азиз туралы айтқым келіп отыр. Омар ибн Абдул-Азиз өлерінде, өмірден өтерінде балаларын шақырып алып айтады. Ей балалар, жылайды. Балаларым дейді, мен сендерге ештеңе қалдырмай бара жатырмын дейді. Егер сендер Алланың разылығына қол жеткізген азаматтар болсаңдар, Алла сендерді ешқашан көмексіз қалдырмайды дейді. Сендерді жеткізеді дейді. Егер Алла жақсы көрмейтін адам болсаңдар, сендерге бірдеңе қалдырып не қыламын дейді. Ештеңе қалдырмай өмірден өтеді. Сол заманда бір ғалым өмір сүреді, оны көрген, білген, сол ғалым айтады. Бір замандарда дейді, Омар ибн Абдул-Азиздің баласының мың жылқыны садақа етіп атқанын көрдім дейді. Мың жылқы ер тоқымдарымен, бүкіл жаңағы жабдықтарымен беріп атқанын көрдім дейді. Ал бір халиф болған екен, ол халиф дүниені өте көп жинаған, қайтсем де әйтеуір балаларыма қалдырып кетейін деген екен. Соның бір баласының қайыр сұрап отырғанын да көзім көрді депті жаңағы. Бір күні Омар халиф болып тұрған кезде сол Медина қаласында көшеде келе жатса бір үлкен үй соғылып жатыр. Өте үлкен үй соғылып жатыр. Соғып жатқан құрылысшылардан сұрайды: "Бұл кім үй?" дейді. "Бұл қаланың әмірінің үйі" дейді. "Е, әмір құтырған екен" дейді. "Онда мына үйді алыңдар қазынаға" дейді.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin kezinde de bir kişi üyün qosıp ülkeyde bergen eken, soğan qarap turup aytadı, üyü batır ekensin qoy topraqtı deyt, tan yaqlasın deyt. Негизи шариғат бойынша қызғану, шариғат бойынша сол суқтану деген өте харам нәрсе. Бірақ пайғамбарымыз айтады, екі адамға қызғаныңдар, екі адамға суқтаныңдар дейді. Ол біріншісі сол адам бай адам, дәулетті адам, бірақ сол дәулетін Алла жолында сарып қылған адам дейді. Екіншісі ілімді адам, ғалым адам, сол ілімін, ғылымын Алла жолында жаңа шәкірт тәрбиелеп, Алла жолында соны таратқан адам деген. Мына сондықтан да осы екі дүние, екі нәрсе бұл әрбір мұсылманның осыған осындай болсам, осындай Алла Тағала осындай қылса мені, сондай үлкен дәулетті дәрежелі болсам, менде сондай бір жақсылықтар жасасам, халқыма, еліме, мұсылман бауырларыма бір пайдам тисе деген сияқты мәселеде суқтанып, сондай адамдарды көрген уақытта қызғанса, сол дұрыс болады екен да. Сондай мұсылмандарға Меккеде қанша қысымшылық, қиыншылық жасап атқан кезде Әбу Бәкір қаншама құлдарды сатып алды. Енді хадистерден білеміз ғой, әлбетте, мысалы Біләлді қатты азаптап жатады, үстіне сондай ыстық тасты қойып, оны тастардан таспен бастырып, құмға күйдіріп, сондай азаптап жатқан кезде Әбу Бәкір келеді дағы, кімді Біләлді сатып алады ғой. Одан кейін де бірнеше құлды сатып алады. Кейін мынау мұсылмандар кәдімгі жеңіске жетіп, үлкен бір жақсы заман орнаған кезде, бейбіт заман орнаған кезде бір күні Біләл айтады, ал енді мен еліме қайтайын деген кезде оны қимайды Әбу Бәкір. Жоқ, қайтпашы дейді. Егер сен мені сатып алған құлым деп айтып тұрсаң, онда қалайын дейді. Әйтпесе мен қайтайын дейді. Ой, онда бара бер деп, сонымен шығарып салды. Енді оны қанша дегенмен бауырына деген қимастығы, бірақ мен бұл жерде айтайын деп отырғаным, соншама құлдарды сатып алған Әбу Бәкірдің жомарттығын айтқым келіп отыр. Мұсылман бауырларын сол қиыншылықтан құтқарғанын. Бағанағы әңгімеде айтқан бір қызық әңгіме бар ғой, Бақыт ағамыз айтты ғой, салаба деген сахаба туралы. Сол жаңа өзінің заманында мешіт құсы деген аталады да, оны Алланың елшісі қояды, мешіт құсы деп атап қояды, өйткені мешіттен шығып қойдын ол. Сонда қиналып жүреді да, сонымен айтады, маған енді дүние тілеңізші, дүние тілеңізші деп қоймай қойған екен, Алланың елшісі дұға жасайды дағы, сондай байып кетіп, аяғында малы сол неге сыймай, қалаға сыймай, далаға кетеді дағы, соңында жұма намаздан да қалады, бәрінен ақыр соңында дінсіз өмірден өтеді. Осы Сүлеймен Рохши деген бір кісі бар, оны естігенде шығарсыздар, жыл сайын 10 мың адамды қажылыққа алып келеді. 10 мың адамды жан жақтан жинап қажылыққа алып келеді, және бір қызығы өзінің ұлдары, немерелерін қосқанда бір 30 адам қызмет жасайды оларға. Қызмет жасаған кезде кәдімгідей тік тұрып қызмет жасайды. Олардың әрқайсысы миллионер, әр баласы. Бірақ жаңағы мұқтаж адамдарға қызмет жасап жүреді, және мұқтаж адамдар шатырда жатқанда бұлар сол шатырдың босағасында жатады. Оларға түнде бірдеңе керек болатын болса, су керек болатын болса, жүріп барып алып келу үшін. Сонда қарап тұрсаң, өздерінің бойындағы тәкаппарлығын жеңу үшін сондай әкелері солай тәрбиелеп жатыр балаларды. Енді өзіміздің, Құдайға шүкір, өзіміздің бауырларымыз осы жерде, қазақ бауырларымыздың ішінде бар. Мысалы, енді атын атамай ақ қояйын, енді ренжіп жүрмін ба, мысалы бір жылы 180 адамды кіші қажылыққа жіберген бауырымыз бар. Осындай Құдайға шүкір дейік, осындай бауырларымыз бар. Ал енді белгілі Алланың елшісі айтқан, адамды Алла біреуге байлық беріп сынайды, біреуден алып сынайды. Бірақ беріп сынағанның сынағы ауыррақ болады дейді. Ал ағайын, аталарымыз айтқан екен, бей болмасақ та бей түсетін үй болайық деп. Сондықтан бүгінгі әңгімемізден қорытынды шығарып, зекет, садақа жұмсап, сауап алған адамдар болатын болса, солардың сауаптарынан иншалла бізге де Алла сауап нәсіп етсін. Осындай мейман дос дастарханын жайып, қонақтарын күткен осы бүгінгі әңгімеге себепші болған Байжанаға сізге де Алла сауаптан жазсын. Алтындай қымбат уақыттарын қиып келген қонақтар, құрметті қонақтар, сіздерге де бізге де Алла ұлы жаратушымыз сауаптан жазады деп үміт етеміз. Біз келген мейман кінә жоқ қойған, ағайын арға жағын өзің ойлана.